Қазақ елі бояудағы бейнесі өнер мұражайында өткен көрме осылай аталды. Мұнда қазақ халқының тұрмыс тіршілігі, мәдениеті мен көз тартар көркем табиғаты әсем бейнеленіпті. Көрмеге автордың 100-ден аса туындысы қойылған. Қылқалам шебері Қасымбек Мелдехан 60 жылғы еңбегін ел назарына ұсынуды жөн санапты. Осы заманда біздің егемендік болатын уақытымызда сезініп отырмыз ғой. Вот соны көрсету білу керек дегенім де. Сол мен өзімнің суреттерімді соны көрсеткім келді. Қазақтың бұрыннан келе жатқан жаңағы мәдениеттің қандай бар, жаңа соның бәрін мына бояу арқылы, сосын мына бояуда қазақтың өзінің ерекшелігі бар дедім ғой жаңа. Ол французға да ұқсамайды, ол немісқа да ұқсамайды деген сияқты. Қылқалам иесі туындыларын қазіргі модерндік стиль деп біледі. Ерекше салынған суреттерден қазақылықтың иісі сезіліп тұр. Бұған дейін мұндай шара 10 рет ұйымдастырылыпты. Тіпті тмд елдерінде де көрсетілген. Форманы үлкен нобай менен беруде үлкен өзінің ерекшелігі бар. Сосын түстердің өздерінің ара жымдасуы, өздерімен бір-бірімен қарым-қатынасы түстердің. Сол жағынан үлкен ерекшелігі Мелдеханның. Кеңес кезінде суретші талай қиындыққа тап болыпты, ал қазір шығармашылық шабыты оянған. Ұлттық нақышта салынып, сырлы бояумен бейнеленген төл табиғат пен тарихымызды тамашалағыңыз келсе, көрмесігі 3 сәуірге дейін ашық. Наскен Байтілес, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.